Азық-түлік құны аспандап кетті. Биліктің бағаны реттеуіне нарық-ырық береме. Жер дауына 5 жылға нүкте қойылды. Мораторий жалғасатын болды. Жер сатылса, халықты митингке шақыратынын айтқан кім? Эфирде бриф түйін бағдарламасы және мен Нуриддин Бидосов. Армысыз. Жер мәселесіне келгенде кім не дегені сәлден соң. Алдымен сіз бен біз күнделікті тұтынып отырған азық-түлік бағасының аспанда бара жатқанына назар аударайық. Сәуірде сұйық май былтырғыға қарағанда 50%-ға, жұмыртқа 38%-ке, қант 27%-ға қымбаттап кетті. Бір қызығы, қымбатшылықтың тоқтайтын түрі жоқ. Үкімет отырысында ұлттық банк төрағасы өсім 10-шы ай қатарынан жалғасып отырғанын айтты. Оған импортқа тәуелді болып отырғанымыздан бөлек, әлемде азық-түлік бағасының қымбаттап жатқаны себеп. Соңғы кезде жұмыртқа мен сұйық май бағасы қатты өсіп кетті. Жұмыртқа 300 теңгеден орташа 500 теңгеге дейін артты. Оның қымбаттауы жем бағасының өсуінен, әрі құс тұмауынан 2 миллион 600 мың құс құрылып қалды. Жабылып қалған кәсіпорындар бар. Бағаға осының бәрі әсер етті. Сұйық майда былтырдан бері 200 теңгеге қымбаттады. 650 теңгеден жоғары. Пандемияда өз рөлін атқарды. Қазір биліктегілер бағаны ұстап тұруға тырысып жатыр. Көтерме тарату орталықтары ашылмақ. Барлығы 19 орталық әлеуметтік маңыз бар тамақтарды көтерме бағасымен сатып алып, оны нарықтық бағамен сатпақ. Әрине, шекті бағасы белгіленеді. Бірақ бұл нарықтық жағдайға сай келетін әрекет емес. Бизнесмендер омбудсмені бағаны ұстап тұруға тым әуестену әлеуметтік маңыз бар азық тапшылығына әкелет дейді. Бағамен күресте әлеуметтік маңыз бар азыққа қатысты қатаң шаралар қабылданып жатыр. Бізде нарықтық экономика. Бағаны нарық реттеу керек. Бұлай жалғаса берсе, дүкендер әлеуметтік маңызы бар азық-түліктерді сатудан бас тартады. Өйткені бір жағынан оларды сату экономикалық жағынан тиімсіз, ал екінші жағынан бағасын қымбаттатса, сатушыларды қатаң жазалайды. Бағаны ұстап тұру жағдайдан құтқармайды. Шын мәнінде тауар өндіруші кәсіпорындарды қолдаған тиімдірек болады. Жоқ дегенде мемлекет нарықтық бағамен сатып алып, белгілі бір дүкендерде арзан бағада сатуына болады. Бірақ бұл бюджетке салмақ түсіреді. Ал тауарлардың шекті бағасын белгілеу тығырықтан шығаратын жол емес. Бірақ әлеуметтік маңыз бар 19 тауар болса, оның жартысы 30%-ға қымбаттаған. Кәсіпкерлік кодексінде бұл тағамдарды мемлекет реттейді делінген. Ал бағаны реттеумен ұстау жергілікті биліктің құзырында. Бағаның қымбаттауын кәсіпкерлер ұйымдастыруда мүмкін ғой. Сондықтан антибәсекелестік орган қарап отырмай, тұтынушылар құқын қорғауға кіріскен. Антимонополияға қарсы қызмет 50 шақты субъектіде кездесу өткізді. 4 айлық жұмыс жүргізіп, жұмыртқа, сұйық май, қант, қарақұмық, сүт өнімдері, құс еті, макарон өндірушілер мен көтерме бағамен жеткізушілердің 48-ine монополиялық жағдайын пайдаланып, бәсекелестікке қарсы бірлесіп әрекет еткен деген белгі болғандықтан ескерту жасалды. Оның 39-ы орындалды. Ал былтырғы пандемиядан сабақ алды ма, жоқ па? Үкімет биыл импортқа тәуелді болмау үшін азық-түлік өндірісін күшейтеміз деп жоспарлап әлек. Әрине, бірнеше жыл бойы істелмеген жұмыс аяқ астынан қайдан бола қойсын. Сондықтан уақыт керек. Бірақ сол уәдеге тойғанымыз сонша, қанша жерден ант су ішсе де біз тұрмақ, оларға депутаттар да сенбейді. Үкіметке сауал тастадық, барлығын істеп жатырмыз дейді. Бірақ ішкі тапшылық әлі жоғары. Ауыл шаруашылығы техникаларының бағасы қымбаттап кеткені тағы бар. Шаралар қабылдап жатқан болар, бірақ өз басым оның іске асатынына сенбеймін. Әрине, сенгің келеді, әзірге жоспарларының іске асып жатқанын көрмей жатырмыз. Нас импорт продовольствия за 4 года вырос на $1 миллиард. Это при том, что у нас девальвировался курс тенге. У нас урожайность не растет. У нас деградация земель, она налицо, совершенно верно. И одна из проблем – это в том, что там нет эффективного хозяина. Бұл Рахым Ошақбаевтың жер комиссиясының 5-ші отырысында айтқан сөзі. Мұны жерді жекеменшіке беру керек дегенге келтірген аргументінің бірі. Жерді жекеменшіке сату керек пе, жоқ па? Жер комиссиясы мүшелерінің пікірі қақ айырылды. Бір қызығы, өз позициясын мұғым ұстаған тараптар бір-бірінің пікірін қабылдай алмай, эмоцияға да еріп беріп жатты. Құрметті комиссия мүшелері, бұл жерде
біз 80 адам жиналып, халық қаламайтындай шешім қабылдасақ, мен ана жолды айтып едім. Ол үлкен мынандай қоғамдық қалай деуге болады. Қақтығыс енді айтпай қояйын, бірақ кризиске апаруы мүмкін. Мен ана жолы айтып едім, егер шешім халық қаламайтындай болатын болса, онда мен заңды пайдаланып, заңды түрде, онда мен халықты митингке шақырам. Өйткені ол заңда тұр, ол заңды менің құқығым, азаматтардың да құқығы. Когда вот некоторые наши коллеги, противники сейчас в собственности говорят о том, что они мнение выражают мнение всего народа или там большинства народа, но я этому не верю. Я тоже живу в этой стране, я тоже общаюсь. Тогда давайте проведем референдум и проверим. Вот так сделаем тогда. Сіз сөйлегенде ешкім деген жоқ бұл. Мұхтар Болатханұлы. Жо, это же мнение. Уважайте мнение. Қайрат Бесетаев, я перед вами извиняюсь за нелицеприятное поведение моего коллеги. Бізде просто қазақта мақал бар да, аузыңыз қисық болса да байдың баласы сөйлесін дейді. Сондықтан кешірім сұраймын, вот ол диагноз. Я за него извиняюсь. Одан кейін тағы да мына халқымыз. Алмазбек, это за кого ты извиняешься сейчас? За кого извиняешься, скажи? О, за тебя извиняюсь. За меня? За что ты извиняешься? Ну, за твое нелицеприятное поведение. У меня нормальное поведение. За меня не надо. Следи за собой лучше. Мұхтар Тайжан мен Алмасбек Садырбаевтың айтысы комиссиядағы қалыпты тартысқа айналып кетті. Айтпаса сөздің атасы өлеттеп, бәрі сөйлеп қалды. Үш сағаттық жиын соңында төраға тағы 5 жылға мораторий енгізейік деп, 80 адамның 63-і қолдап дауыс берді. Осылайша 5 жылға нүкте қойылды. Неге мұндай шешім қабылданды? Тағы 5 жылға созудың не қажеті бар? Жерді киелі деп пайдаланбай отырғанымыз дұрыс па? Әлде дамыған елдер сияқты жеке меншікке беріп, тиімді игеру керекпіз бе? Әр азаматты ойландыратын сұрақ. Түбінде сіз бен біз 5 жылдан кейін болса да өзекті мәселенің шешімін табу керекпіз. Сондықтан материалға назар аударайық. Жекеменшікке беру керек. Бұл билік өкілі ауыл шаруашылығы министрінің ұстанымы. Өйткені қазір жердің құны көктейін. Оны көтеру үшін жекеменшік институтын енгізіп, нарық құру керек дейді. Жер бір адамның осында кетпес үшін әр облыста жердің шегін белгілеуді ұсынды. Ал оны тиімсіз пайдаланғандарға айыппұл салып, қаржылық жазаға тартпақ. Бұл ретте қазақстандықтар үшін жер учаскесіне жекеменшік құқығын алу үшін қажетті шарт кәсіптік даярлық. Аграрлық сектордағы жұмыс тәжірибесі және ауыл шаруашылығы жерлерін тиімді пайдалануға қажетті капитал болуы тиіс. Жер ашық сауда саттықта мемлекеттік жүйе арқылы сатылуы электронды түрде сатылуы керек. Жалға беру жағдайында ауыл шаруашылығы жерлері белгілі бір кезең ішінде тиімді және ұтымды пайдаланылған жағдайда одан әрі оларды жекеменшікке беруге рұқсат етілуі тиіс. Ал жер құнының өскені кімге керек? Әрине шаруаларға. Құны қазіргі де емес, жоғары болса банкке кепілге қойып, қарызға ақша алады. Ол кезде кәсібінде дөңгелетеді. Қойшылар қауымдастығының төрағасы комиссия отырысы басталғалы осын айтып қызыл кеңірдек болды. Өйткені қарапайым шопанның бизнесін дамытуға ақшасы жоқ дейді. Үкіметтің мұны қолдап отырғанда сондықтан болар. Үкімет толыққанды көтере алмайды. Көтергенше көтерді, қазақрамен бітті. Ал енді мен ауылдағы ағайын және әріптестер сіздерге көңіл айтамын. Қазақрамыз иманды болды. Бәйтерекке қосылды. Бәйтерекке қосылып, ана АКК-ның ішіне Қазагрофинанс кіріп кетті, фонд финансовой поддержки мүлде жабылып атыр. Ал енді қайда барамыз? Кімге жылаймыз? Бұрын қойды соқпақтайтын жа, тентегіміз бар еді. Сонда кім қаражаттандырады бұл ауылды? Ауыл шаруашылығының бүгінгі халін экономист Рахым Ошақбаев айтып отыр. Жерді жекеменшікке беру тиімді деп дамыған елдер тәжірибесінен дәлел келтірді. Қазақстан жерінен әлде қайда кіші Австралия, Германия, Франция, Украина, Германия және Жапония сияқты елдер жерді жекеге беріп, саланы тиімді дамытып отырған көрінеді. Земля ограниченный ресурс.
Он везде ограниченный ресурс, но его с собой никто не уносит. Жерді ешкім көтеріп алып кете алмайды. Біздің мақсатымыз жер пайдаланылуы керек. Қоғам одан салық экспорт ретінде экономикалық пайда әкелуі тиіс. Ең бастысы, халық жұмыспен қамтылуы керек. Сондықтан халық шаруашылыққа ден қойып, оны қалай дамытамыз деген мәселені ескеруі керек. Қазақстан территориясының 80% ауыл шаруашылығы жерлері. Жекешелендіруге қарсы тарап, бұл ретте ұлттық қауіпсіздікті ойлауымыз қажет дейді. Қазір жердің 100 миллион гектары игеріліп жатса, тағы соншасы резервте тұр. Менің жерім деген сөз қазақта айтылмайтын сөз. Бұл біздің жеріміз, біздің атаның жері, біздің рудың жері, ал жалпы енді бұл қазақтың жері. Менің ойымша 49 жыл сол банкке салуға болады деді жаңа, керек десеңіздер. Одан кейін 49 жылдан кейін тағы да сол ұрпаққа әрі қарап беруге, сол үйдің адамдарына беруге мүмкіндік жасайтын жеңілдікпенен әрі қарап конкурсқа саламыз, әрі қарап жалғастыруға болады. Бұл дегеніміз жекеменшіктің бір түрі бұл ұлттың жері өзінде қалатын жер. Сондықтан бұл мәселеге екінші рет қазақтардың келгені маған ұят. Жоғарыдан егер біздің ата бабаларымыз қарап отырса, мен жерге кіріп кете жазайын, қазақтың жерін сатамыз ба сатпаймыз ба деп отырғанымызды. Бүгінгі азаматтар емес, біздің аруақтарымыз бізге қарап отыр ғой. Қабанбай мен Бөгенбай, Махамбет пен Исатай, Сырым батыр, Саржан батыр, алашордалықтар бізге қарап отыр қазір. Аруақтар қарап отыр бізге. Біз немене жерді сатамыз ба не? Ұрпақтар қарап отыр бізге. Сондықтан мен баршаңызды шақырам. Біз өте жауапты шешімнің алдында тұрмыз. Товар ретінде қарамайық жерге. Жарайды, жақсы сатылмай ақ қойсын. Арендада отырсын. Олай да болады. Бірақ ол арендада отырғаннан кейін менікі емес деп есептейді ол адам. Сондықтан да Қазақстандағы жердің 30-50%-ке қазір құнарының төмендетіп кеткені бәрімізге белгілі ғой. Жердің егесі болмай, өткенде де айтқан мен, жердің егесі болмай жер деген құрып жерден. Бұл сөзіңде жаны бар. Бәлкім мемлекет 49 жылға жалға бергеннің өзінде де жерді тоздырмай ұстау талабын қою керек болар. Мысалы, Англия жер құнарлығын арттырғандарға өтемақы төлейтін көрінеді. Қош, кейбір сарапшылар 2012-2016 жылдары жерді сатып алуға рұқсат берілгенде оның 1.4% ғана меншікке өткен дейді. Сондықтан алаңдайтын дәнеңе жоқ деп қызбаланғандарға басу айтты. Алайда сарапшылар қазіргі жағдай басқаша дейді. Латифундия, если посмотреть ее истинное толкование. Жаппай жерді сатуға шығаруға ерте. Латифундия жерді жалға бере отырып ақша табу дегенді білдіреді. Қазақстан азаматы ретінде ол арзан жерді сатып алып, жалға беретін бизнесмендер класы пайда болмай ма деген қорқынышым бар. Өйткені қазір жерге сұраныс жоғары. Әзірге 10 жыл тиімді пайдаланған соң сатып алуға рұқсат беруге болады деп ойлаймын. Олай болмаса түгелдей кері қайтару қажет. Халықтың сеніміне селкеу түскен, сол сенім болмаған соң жерді сату десе, өре түрегілетін жағдайға жеткенбіз. Мұны әлеуметтік желілердегі комментарийлерден де байқау қиын емес. Жер комиссиясының мүшелері де оны сезіп отыр. Сондықтан мораторий жариялау ұсынылды. Бұл аралықта жан-жақты зерттеу жүргізейік десті. Ал халық осы жолға жер кодексіне енген өзгерістердің игілігін көрген соң ғана сенімі артады деп отыр. Халық сезсін бұл өзгерісті. 5 жылға, не 7 жылға уақытша тоқтата тұрайық, бұл қайтадан мораторий енгізейік, 7 жылдан кейін бұл мәселеге қайтадан оралу керек. Қазақ үшін жер мәселесі экономикалық сипаттағы дүние емес. Қазақ үшін жер киелі рухани сипаттағы ұғым. Жеке меншік дейтін сөздің жы дейтін әрпін, жерді сату дейтін сөздің сы дейтін әрпін айту қазір аса қатерлі. Ең басты мәселе шегеленген, шешілген мәселе шетелдікті жер берілмейді, сатылмайды, аренда болмайды деген мәселені айттық қой. Олай болатын болса, тозақтың есігі жабылды дейік. Бірақ тозақтың есігін жабып отыра, жұмақтың да есігін жаба бермейді. Бәлкім, ағаларымыз айтқандай, 5-10 жылдан кейін ұрпақ басқа болар. Наш народ к этому не готов. Надо прекращать здесь хайповать. Надо прекращать рисовки и надо прекращать работу комиссии. Я предлагаю проголосовать за продление моратория еще на 5 лет. Біз жолдан 5 жылға дейін бүгін уақыт керек деген ойды отырмын мен. Аз дегенде. Астастық жасауға болмайды. Олай болатын болса, жер иелігіне қатысты нормаларға жыл соңына дейін белгіленген мораторий мерзімін 5 жылға ұзартуды ұсынамыз. Қалыс қалған 4 адам ғана, қалғаны төрағаның өгізді де өлтірмейтін, арбаны да сындырмайтын шешімін қолдай кетті. Осылайша комиссия қазанында бұрқылдап қайнаған тақырып ақырып піспей екінші рет шоқ күйінде жерге көмілді.
жер мемлекеттік емес, жер қазақ халқыныкі. Мемлекет оны реттеуші ғана. Жер мемлекеттік болғанда білесіздер ме не болған? 25 жылы Орынборды берді біздің мемлекет. 52-64 жылы Өзбекстанға қанша жерді берген білесіз бе? Кім берді мемлекетті? Жер еш уақытта мемлекеттікі болмайды. Жер халықтыкі және оның ішінде қазақ халқыныкі. Қазақ халқы ғана оның тағдырын шешеді. Бриф түйін көтерген тақырыптар реті осындай болды. Бағдарламаны YouTube-тағы парақшадан тауып, пікір қалдырыңыз. Жексенбі 20:40-та жолыққанша.